Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – Жиембет жыраудың еңсегей бойлы ер есім толғауы. Бүгінгі сабақта сіз көркем шығармадағы кейіпкерлердің типтерін жасалу тәсілдері тұрғысынан анықтайсыз. Шығармадағы қайталау түрлерінің қолданысына талдау жасайсыз. Жиембет жыраудың шығармаларынан қазақ халқының хандары мен билері, Султандар мен батырлары туралы құнды мәлімет алып қана қоймай, қазақ пен қалмақ арасындағы шайқастар мен, тарихи оқиғалар мен, және халқымыздың басынан өткен ауыр жағдайлар мен таныс боламыз. Сонымен қатар, Жиембет жыраудың еңсегей бойлы ер есім деген толғауына арқау болған тарихи тұлға Есімхан туралы да мәлімет аламыз. Есімхан 1598-1628 жылдары Тәуекел ханнан кейін билік құрған қазақ ханы. Есімхан қазақ тарихында еңсегей бойлы ер есім деген атпен әйгілі болды. Оған бұл атақ 1598 жылы ағасы Тәуекел ханмен бірге Мәуереннахрға жасаған жорықта ерекше көзге түскен үшін берілген екен. Есімхан Шығай ханның баласы. Ол Қазақ хандығының Түркістан қаласындағы хан ордасында тұрған. Тәуекел Бұхараны қоршағанда ол 20 мың әскерімен Самарқанды билеп тұрған. Ауыр жарақаттан қайтыс болған ағасының орнына хан сайланған Есімхан 30 жыл бойы буыны жаңа бекіп келе жатқан Қазақ мемлекетін қорғау, нығайту жолында қанын да, жанын да аямаған. Оқушылар, бүгін біз кейіпкерлердің типтерін жасалу тәсілдері арқылы анықтаймыз. Олай болса, кейіпкер типтерінің жасалу тәсілдері туралы мәлімет алайық. Шығарманың кейіпкері – көркем шығармада суреттелетін оқиғаға қатысушы адам – әдеби образ. Әдеби образ – көркем шығармада сөзбен сомдалған әдеби қаһарман бейнесі. Образдың түрлерін – белгілеудің бірнеше факторлары бар. Олар әдістік, тектік, тәсілдік. Жасалу тәсіліне қарай образ бірнеше түрге бөлінеді. Сатиралық образ, юморлық образ, фантастикалық образ, трагедиялық образ және геройлық образ. Геройлық образ суреткердің ең биік идеалының және асыл мұраларының көркем жинақталуынан туындаған тарихи бейне. Мысалы, еңсегей бойлы ер есім жырындағы «Менің ерлігімді сұрасаң, жолбарыспенен аюдай, өрлігімді сұрасаң, жылқыдағы асау тайыңдай, зорлығымды сұрасаң, бекіре менен жайындай, беріктігімді сұрасаң, қарағай менен қайыңдай». Бұл реалистік образ. Себебі жырдағы кейіпкердің ерлік, өрлік, қайсарлық, қаһармандық болмысы суреттелген. Оқушылар, енді тапсырмалар орындап, алған білімімізді пысықтайық. Бірінші тапсырмада сіз берілген үзінділерді оқи отырып, шығармадағы кейіпкер типін жасалу тәсілі тұрғысынан анықтайсыз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды ұсынылған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Мен өлсем, құнсыз кетер демесен, кешегі өзіңнің ұрып өлтірген Тілеуберді құлыңдай. Тілеуберді құлың мен емес, мұның ханым жөн емес. Менің ер екенімді көргенсің, әуелден бірге жүргенсің, дегенімді қылғансың, қайратымды білгенсің. Бұл жолдардан Жиембет жыраудың геройлық образын көруге болады. Өйткені толғауда «Мен өлсем, құнсыз кетер демесен» деген жол мен «Менің ер екенімді көргенсің» деген жолдардан Жиембет жыраудың өрлік пен ерлік, қайсарлық болмысын көреміз. Енді келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада сіз берілген үзінділерден кейіпкердің тұлғалық болмысын анықтайсыз.
Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды ұсынылған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Қайырылып қайыр қылуға қылығың жоқ ұнаған. Қайратым қанша қайтса да, мұныңа ханым шыдаман. Арқаға қарай көшермін, алашыма ұран десермін, ат құйрығын кесермін, ат сауырын берермін. Бұл жыр жолдарында Жиембет жырау қайырылып қайыр қылуға қылығың жоқ ұнаған деп, енді неден болса да тайынбайтындығын айтқан. Халықтың тұтастығын жырау ел билеушілерінен кем ойламаған. Ат құйрығын кесермін деп ханға айбат көрсетіп, өзінің өр тұлғасын көрсеткен. Көруші едім, есім хан, ханымды күнім, сізді айымдай. Қалмақтың бөрі ханы келгенде, соқыр бұрыл байталға, сонда бір жайдақ мінгенсің. Тал шарбаққа мал сақтап, тас қалада жан сақтап, тасқан екен мұна хан. Бұл жолдарда есім ханның қалмақтың бөрі ханы көрсеткен сый құрмет пен сөзіне сеніп, көп жұртты қырғынға ұшыратқанын, және есім ханның жосықсыз ісін бетіне басып, оның қателіктерін, қаталдығын, билік жүргізгендегі қайшылықтарын ашық айтқан. Бұл жолдардан Жиембеттің ойын бүкпей, тек шындықты айтатын әділ, шыншыл, батыл тұлға екенін көреміз. Тарихқа сүйенсек, 1620 жылы ойрат қалмақтар елдің тыныштығын кетіріп, қазақтарға қарсы күрес ашады. Қалмақтар қапыда соғу үшін есімханға бітімгершілік ұсыныстармен елші жіберіп, артынан қазақ ауылдарына кенеттен шабуыл жасап, көп жұртты қырғынға ұшыратады. Алайда көп ұзамай күш жинаған қазақтар қалмақтарға қарсы шабуыл жасап, дұшпан әскерін талқандайды. Оқушылар, жырдағы көруші едім есім хан, ханымды күнім сізді айымдай деген жолдарға мән беріңіздерші. Жиембет жырау неліктен есім ханды аспандағы айға теңеген? Жиембет жырау есім ханға ашулы сөздерін арнап, қанша күш көрсете сөйлегенімен, есім ханды биік бағалап, оның ел тәуелсіздігі жолындағы ерлік істерін, туған жерді жаудан қорғап, халықтың азаттығы жолындағы асқақ әрекеттерін де жырлаған. Және ханның кейбір көңілге қона бермейтін әрекеттерін бетіне басып, ашық айтып отырған. Не сондықтан халық Жиембет жырауды әділ би, шешен жырау, айлалы аруақты батыр деп дәріптеген. Біз сол дәуірдегі саяси жағдайларды, отан қорғау, ел қорғау үшін, ел ішіндегі мәселелерді осы жырлар арқылы білеміз. Міне, оқушылар, біз берілген үзінділерден кейіпкерлердің тұлғалық болмысын анықтадық. Бүгінгі сабақта біз кейіпкерлердің типтерін жасалу тәсілдер арқылы анықтай отырып, сонымен бірге шығарманың көркемдік ерекшелігіне талдау жасаймыз. Шығармада қайталау түрлері мен дыбыстық қайталаулар әсем көрініс тапқан. Өткен сабақта біз қайталау түрлері туралы мәлімет алып қолданғанбыз. Ендеше жырдағы қайталау түрлері мен дыбыстық қайталауларды анықтап көріңіздер. Шығармадағы қайталау түрлері мен дыбыстық қайталауларды анықтаңыз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды ұсынылған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Жырда анафора, эпифора, аллитерация және ассонанс қолданылған екен. Анафора – ат құйрығын кесермін, ат сауырын берермін. Жыр жолдары – ат деген сөздің қайталану арқылы басталған. Эпифора – тал шарбаққа мал сақтап, тас қалада жан сақтап. Жыр жолдарының соңында сақтап деген сөз қайталану арқылы жасалған. Аллитерация – қайырылып қайыр қылуға қылығың жоқ ұнаған. Қайратым қанша қайтса да, мұныңа ханым
шыдаман. Жыр жолдары дауыссыз дыбыстың қайталану арқылы басталған. Ассонанс, еңсегей бойлы ересім, есім сені есірткен, есілде менің кеңесім. Жыр жолдары дауысты дыбыстардың қайталану арқылы басталған. Міне, оқушылар, біз жырдағы қайталау түрлері мен дыбыстық қайталауларды анықтау арқылы жырдың көркемдігіне көз жеткіздік. Жырда қайталау түрлерімен қатар риторикалық сұрақтар мен теңеулер де кездеседі. Мысалы, елің кеңес құрғанда айналып ақыл сұрауға, есіктегі ебесін, сонда ханым, не десін, деп есім ханды бірге ойлануға шақырады. Ал менің ерлігімді сұрасаң, жол барыспенен аюдай, өрлігімді сұрасаң, жылқыдағы асау тайыңдай деп, Жиембет жырау өзінің ерлігін жолбарыспен аюға, өрлігін асау тайға теңейді. Оқушылар, енді сабағымызды бекіту үшін келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада сіз жырдағы кейіпкерлерді тарихпен байланыстыра отырып, тұлғалық болмысын талдап, өз ойыңызды тұжырымдайсыз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды ұсынылған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Жиембет жырау, Жиембет есімханның кеңесші биі, беделді батыры, ақылшысы, қолбасшысы болып талай шайқастарға қатысып, ерекше ерлік, тапқырлық көрсеткен. Ол өр мінезімен, өжет батырлығымен, отауызды, орақ тілді сөзімен өз замандағы шындықты іркпей, бүкпей, ашық айтқан әділ би, шешен жырау, ержүрек батыр, дауылпаз ақын. Есім хан өз дәуірінде мемлекетті нығайтып, елін, жерін сыртқы жаулардан сақтаған. Азаттық жолында аянбай шайқасқан ержүрек, кемеңгер хан болған. Есім хан ішкі сыртқы саясатта тәртіп орнатып, қоғамдағы тұрақтылықты, тәртіпті қамтамасыз етті. Есімханның ескі жолы деген сөздің мәні де Есімханның тұсында жасалған далалық заңдарға байланысты айтылған. Әсіресе, жаугершілік заманда елдің қорғаныс қабілетін нығайтуға бағытталған заңдары Есімханның шын мәнінде мемлекет тұрғысындағы ірі қайраткер екенін көрсетті. Енді сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сіз көркем шығармадағы кейіпкерлердің типтерін жасалу тәсілдері тұрғысынан анықтадыңыз. Шығармадағы қайталау түрлерінің қолданысына талдау жасадыңыз. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Қош, сау болыңыздар! Hello, dear friends. Welcome to our English class. Be ready with your copybooks and pens, please. The theme of our lesson is Social Network World Forum. Dear students, look at the board. Today, we are going to review words from the previous lesson. We are going to read for specific information. Compare and contrast manners, too. But before, let's revise the previous lesson. Look at these words and translations. You have to match them with each other. Can you do it? I hope you can.
Are you ready to check? Let's check together. To brag. Мақтану. Use privacy settings. Жеке құпиялық параметрлерін пайдалану. Be respectful. Сыйлау, құрметпен қарау. Be careful about revealing your location. Орналасқан жерді көрсетуде абай болу. Watch the clock. Сағатқа қарау. Foolproof. Сенімді, қауіпсіз. A screenshot. Экран суреті. To impersonate somebody. Өзін басқа адам ретінде көрсету. Capabilities. Мүмкіндіктер. A status. Мәртебе. Think before you post. Әлеуметтік желде бөліспес бұрын ойлану. Well done. Let's continue. Dear friends, look at these pictures. Which of these actions are or aren't okay in Kazakhstan? Eat with a knife and a fork. Leave food on your plate. Eat with your hands. Take off your shoes. What do you think? Okay, let's look at possible answers. Dear friends, let's look at possible answers. We sometimes eat with our hands in Kazakhstan. We always take off our shoes when we get home. Let's continue. Dear friends, now we are going to read a world forum about good manners. But before, let's study new words. Let's read them together. Recently. Жақында. Rude. Дөрекі. Good manners. Әдептілік. Gift. Сыйлық. Host. Қожайын. Be full. Қарны тоқ болу. Odd number. Тақсан. Wedding. Үйлену той. The sick. Сырқат, науқас. Sweets. Тәттілер. Pastry. Кондитерлік өнімдер. Now, let's have some practice. Look at these examples. Aishat likes sweets and pastries. Adlet has given me gifts recently. People should have good manners everywhere and shouldn't be rude. Well done. Let's continue. Now we are going to read World Forum. So be ready to do some tasks according to this text. Hi everyone. I recently stayed with my Japanese friend Satomi in Tokyo. At meal times, everyone used chopsticks and sometimes even their hands to pick up food. In Britain, we eat nearly everything with a knife and fork. There are only a few types of food, such as bread, that we can eat with our hands. We try not to leave food on our plates, and in Japan, this is rather rude too. It's good manners to finish everything, down to the last grain of rice. It's okay to bring flowers as a gift to your host in Japan, same as in England. As long as they are not white, and you must take your shoes off outside the door. Liz, 13 years old, UK, September 7th, 1952. Now let's look at the next text. I'm from Kazakhstan, and here it's okay to eat with your hands. When we finish all our food, our host always gives us more. We leave some food to show that we are full and that our host gave us more than enough to eat. We never leave any bread, though. In Kazakhstan, we also take off our shoes when we are visiting someone's home. Flowers are a good gift for the host, but you should always bring an odd number.
Nurlan, 13 years old, Kazakhstan, September 8th, 1426. And last text. Hi, in Egypt, some of our rules are the same as yours, Nurlan. We also take off our shoes in someone's home, and we don't finish all the food on our plate. We use our right hand to eat. Giving gifts is good etiquette here, but we don't give flowers when we visit someone. Flowers are usually for weddings or the sick. Good gifts include sweets or pastries. And most important of all, we always give the gift with our right hand. Fatima, 14 years old, Egypt, September 8, 1733. Now guys, be ready to do some tasks according to these texts. Look at this task. Mark the sentence true or false or doesn't say. Let's read the statements together. The first, in the UK, it is rude to eat noisily. Is it true, false, or doesn't say? What do you think? The second, in Japan, you can eat food with your hands. The third, in Kazakhstan, visitors to a house can take a gift. The fourth, in Egypt, visitors take their shoes off. The last one, in Egypt, people never offer flowers. Can you do it yourself? I hope you can. Ready to check the answers? Let's do it together. The first statement. In the UK, it is rude to eat noisily. It doesn't say. The second. In Japan, you can eat food with your hands. It's true. The third. In Kazakhstan, visitors to a house can take a gift. It's also true. The fourth. In Egypt, visitors take their shoes off. It's also true. And last one, in Egypt, people never offer flowers. That's false. Well done, guys. Now, dear friends, let's try to compare and contrast manners in the UK and Kazakhstan. Rules in Kazakhstan. In more rural settings, you may sit on the floor. Some foods are meant to be eaten by hand. It is not imperative that you arrive on time, although you shouldn't arrive more than 30 minutes late without telephoning first. Rules in the UK. Put your knife and fork together on your plate when you have finished. The fork should be facing down. Do not eat with your knife. Do not spit your food out onto your plate. Put your bread on a side plate. Now guys, let's check your memory. Fill in these statements with the words such as eat, take, offered, and talk. Can you do it yourself? I hope you can do it. Are you ready to check? Let's check together. The first statement. English people eat most of their food with a knife and a fork. The second. Please
Take off your shoes before you come inside. The third, don't talk with your mouth full. And last one, when we finished our meal, our host offered us more to eat. Excellent job! Keep it up! Now, dear friends, it's time to summarize our lesson. Today, we've reviewed words from the previous lesson, we've read for specific information, and we've compared and contrasted manners too. Have a nice day! Goodbye! Сәлеметсіздер ме, оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы үш бұрыштар. Яғни біз үш бұрыштар тарауын қайталап жатырмыз. Солай ғой, бүгінгі сабақта үш бұрыштың медианасы мен биіктігіне байланысты есептер шығаруды үйренесіз. Алдымен балалар, біз ой сергіту мақсатында мынау суретте неше үш бұрыш бар. Яғни мынау бес жұлдызда қанша үш бұрыш көріп тұрсыз. Өте жақсы, балалар, бұл жерде бізде 13 бұрыш бар. Солай ғой, мынау 5 бұрыштың, мынау әрбір ұшында 5 үш бұрыш және мынау үлкен үш бұрыштар бар, е? Осындай үлкен үш бұрыштан бізде 5 үш бұрыш бар, сонда барлығы 13 бұрыш болады екен. Ал енді, балалар, мынау суретке мұқият назарымызды аударайық. Бұл суретте бізде А, Б, С үш бұрышы берілген және осы үш бұрышта бірнеше сызық көрсетілген. Ал енді осы сызықтардың біз өткен сабақта айтылған барлығы да енді солардың түрлерін ажыратып көрсетуіміз керек. Қарайық мінекей, балалар, АH бұл не? АH және мұнда бізде тік бұрыштың белгісі бар. Яғни АH BC-ға перпендикуляр. Олай болса бізде АH не болады? Өте жақсы, бұл бізде биіктік болады. Солай ғой, яғни BC қабырғасына А төбесінен түсірілген биіктік. Ал енді келесі АE. АE бізде не болады? Мінекей қарайық, АE. Мынау А бұрышын теңде екіге бөліп тұр. Солай ғой, олай болса оның аты не еді? Өте жақсы, бұл бізде бисектриса болатын. Яғни АE бұл бұрышты теңде екіге бөлетін бисектриса. Ал енді келесі АО. АО-ға қарайық және бұл АО-ға қарағанда мынау М түзуіне және ДО-ға бірге қарайық. Сонда бізде оның не екені айқын көрінеді. Олай болса бізде АО не болады? Өте жақсы, бұл бізде мынау О, БЦ қабырғасының ортасы екені. Белгілі болса, онда АО бізде медиана болады. Солай ғой, яғни А төбесімен БЦ қабырғасының ортасын қосатын кесінді бізде медиана деп аталатын еді. Ал ендеше келесі бізде ДО-ны табу қиын емес, олай болса ДО бізде орта сызық. Солай ғой, яғни АЦ және БЦ қабырғаларының дәл ортасын қосатын кесінді бұл бізде орта сызық болатын. Ал енді келесі М түзуіне қарайық. Бұл М түзуі мынау БЦ қабырғасына перпендикуляр және О нүктесінен өтеді, ал бізде О нүктесі БЦ қабырғасының ортасы болатын. Олай болса М түзуі орта перпендикуляр. Солай ғой. Мінекей біз бұл сызықтардың барлығын атын атап көрсеткен болатынбыз. Яғни біз бұлардың барлығын жақсы білеміз. Ендеше тапсырмаға көшейік. Тең қабырғалы COD үш бұрышының периметрі 12 сантиметр. О төбесінен CD-ға жүргізілген медиана OE. CE, ED кесінділерінің ұзындықтары қанша? Мінекей COD тең қабырғалы, яғни үш қабырғасы да өзара тең үш бұрыш берілген.
Және периметр бізде 12 сантиметрге тең. Солай ғой. Ал енді О төбесінен С-дыға жүргізілген медиана, медиананы біз білеміз, ОЕ, яғни ОЕ медианасы жүргізілген, және бізде осы периметр 12 сантиметрге тең, яғни мынау тең қабырғалы үшбұрыштың периметрі. Бізге табу керек С-Е, Е-Д кесінділерінің ұзындықтары. Ал ендеше есепті шешуге көшейік. Мінекей бізде С-О, О-Д, С-Д, яғни үш қабырғасы өзара тең. Білеміз, бұл себебі тең қабырғалы үшбұрыш болғандықтан. Солай ғой. Енді олай болса, бізде әрбір қабырғасын табу үшін біз периметрді теңдей үш бөлікке бөлеміз. Бізде периметр берілген, ол 12, оны үшке бөлсек бізде шығады 4. Бұл 4, мынау тең қабырғалы үшбұрыштың әрбір қабырғасының ұзындығы. Мінекей. Енді біз мынау CE мен ED кесінділерінің ұзындықтарын табу керек. Ал ол қиын емес. Солай ғой. Мінекей, CE мен ED мынау OE медиана болғандықтан, яғни медиананың анықтамасы қандай еді? Қарама-қарсы қабырғаның қақ ортасы, иә, мынау E нүктесі мен O нүктесін қосатын кесінді болатын. Олай болса, CE мен ED тең болса, және бізде CD қабырғасының ұзындығы белгілі болса, онда біз бұл екі кесіндінің ұзындығын табу үшін, және олар өзара тең болғандықтан, осы қабырғаны тең екіге бөлеміз. Сонда, мынау CE, ED кесінділерінің ұзындықтары 2 сантиметрге тең болады. Ал балалар, екінші тапсырма, A, B, C үшбұрышының C төбесінен CO медианасы жүргізілген. Осы медиананың ұзындығы 15 сантиметрге тең. Ал AOC және BOC үшбұрыштарының периметрлері сәйкесінше 35 сантиметр және 42 сантиметр болса, ABC үшбұрышының периметрі қанша? Яғни, балалар, бізде мынау үшбұрыш берілген және CO медианасы жүргізілгенде, бізде үшбұрыш 2 үшбұрышқа бөлінді. Осы 2 үшбұрыштың периметрі берілген, бастапқы ABC үшбұрышының периметрін табу керек. Ал енді қарайық, мінекей, есептің берілген толықтай жазып алдық, яғни ABC үшбұрышы берілген, CO медиана және оның ұзындығы 15 сантиметрге тең, және мынау 2 үшбұрыштың, яғни AOC және BOC үшбұрыштарының периметрлері берілген. Бізде табу керек бастапқы ABC үшбұрышының периметрі. Балалар, енді есептің шешуіне көшейік. Бізге қараңыздар, мынау CO медиана болғандықтан AO мен OB-ның тең екенін білеміз. Солай ғой. Ал енді, балалар, біз мынау 2 периметр бізде берілген, осы 2 периметрді қосып көрейік. Бізде не шығады екен? Қарайық, AOC және BOC үшбұрыштарының периметрін біз ашып жазайық. Яғни AOC үшбұрышының периметрі ол AO, OC және AC қабырғаларының ұзындықтарының қосындысы. Ал BOC үшбұрышының периметрі ол OB, BC осы қабырғаларының ұзындықтарының қосындысы. Енді осы қосылғыштарды реттейік. Яғни AO мен OB-ның қосындысы, мінекей, AO мен OB-ның қосындысы бізде AB-ны береді. Солай ғой. Ал мынау А-сы өзі тұр, Б-сы өзі тұр, ал енді мынау О-сы бізде екеу болғандықтан екі көбейтілген О-сы деп жазамыз. Мінекей түсінікті қой балар. Бұл тең болады 77 сантиметр. 77 қайдан келді? Бұл мынау екі периметрдің қосынсы. Мінекей, ал енді осы жерден біз әрі қарай мынау А-бысы үшбұрышының периметрін алайық. Бұл ABC үшбұрышының периметрі осы үшбұрышының қосындысынан мынадан біз 2 осыны алып тастағанға тең. Солай ма балалар? Яғни 77-ден біз мынау медиананың қосындысын 2 рет алып тастасақ, бізде ABC үшбұрышының периметрі шығады. Ал бізде мінекей 77 азайтылған 2 көбейтілген 15. Яғни осы медиананың ұзындығы бізде берілген 15-ке тең. Олай болса, орнына қоятын болсақ, бізде мынау ABC үшбұрышының периметрі 47-ге тең екені анық.
солай ма балар? Мінекей, сонымен біз мынау ABC үшбұрышының периметрін таптық, ол бізде 47 сантиметрге тең. Келесі үшінші тапсырма. ABD үшбұрышының B төбесінен A-ды қабырғасына түсірілген биіктігі BK. Және ол 2 сантиметрге тең. Ал BKD үшбұрышының B төбесінен К-ды қабырғасына медиана жүргізілген. Яғни ол медиана бізде BC. Солай ма? Ал AK адының 3-тен 1-не тең және AK мен VK өзара тең болса, KC кесіндісінің ұзындығын табыңыз. Мінекей балалар, біз осы есептің шартын мынау суретке қарай отырып, жақсылап ықшамдап жазайық. ABD үшбұрышы берілген, VK некей? BK бұл бізде биіктік және 2 сантиметрге тең. BC бұл бізде BKD үшбұрышының медианасы. Және AK-ның AD-ның 3-тен 1-ге тең екені белгілі. Және AK мен BK-ның өзара тең екені берілген. Енді бізге KC кесіндісінің ұзындығын табу керек. Олай болса, есептің шешуіне қарайық. Мұқият болайық, балалар. Қарайық, мінекей КЦ мен ЦД өзара тең. Себебі бізде БЦ медиана болатын. Солай ғой. Енді, мінекей қарайық, АК, КЦ, ЦД кесінділерінің ұзындықтарының қосындысы бізде мынау АД қабырғасының ұзындығын береді. Солай ма? Өте жақсы. Мінекей әрі қарай, орна қояйық, яғни бізде АК неге тең? Бұл 3-тен 1 АД-ға тең. Солай ғой. Міне, енді мынау КС мен ЦД өзара тең болғандықтан, оларды біз екеселенген КС деп алуға болады ғой. Өте жақсы. Мінекей олай болса, бұлардың қосындысы бізде АД-ны береді. Ендіше, әрі қарай, біз мынау 2 КС-ны табу үшін, мынау АД-дан 3-тен 1 АД-ны азайтамыз. Азайтуды әрі қарай орындасақ, біз білеміз, яғни, мынау АД-ның алдында 1 деген коэффициент бар, 1-ден 3-тен 1-ді азайтатын болсақ, бізде 3-тен 2 шығады. Яғни, 2 КЦ, ол тең болады 3-тен 2 АД-ға. Ал, осы жерден біз мынау көбейтіндінің мәнін мынау 2-ге бөлсек, яғни, КЦ-ның алдындағы коэффициентке бөлсек, бізде 3-тен 1, яғни мынау 2-ні біз білеміз, е? 2-ні 2-ден 1-ге көбейтеміз, яғни бөлуді көбейтумен алмастырамыз. Сонда 2 мен 2 қысқарып кетеді де, бізде 3-тен 1 АД-ы қалады. Біз мінекей КЦ-ны таптық. Қарайық, мінекей КЦ 3-тен 1 АД-ы. Ал олай болса, бұл ЦД-ға да тең, демек ЦД-да бізде 3-тен 1 АД-ға тең болады. Ал АК-да берілгені бойынша осыған тең. Олай болса бізде мынау АК, КЦ және ЦД кесінділерінің ұзындықтары тең болып тұр. Мінекей, ал және бізде АК-ның ВК биіктікке, мінекей БК биіктікке тең екені тағы да белгілі болса, және оның 2 сантиметрге тең екені белгілі болса, онда бізде КС кесіндісінің ұзындығы 2 сантиметр екені шығады. Олай болса, біздің мінекей суретімізді өзгерді, е? Демек, біздің осы есептің сызбасы мынадай болу керек. Тағы да мұқият суретке қарайық. Мінекей ABD үшбұрышының BK биіктігі, мінекей AK, KC, CD кесінділерінің ұзындықтарымен өзара тең болады екен. Олай болса, біз жауабы KC тең болады 2 сантиметр. Яғни, біз мынау KC кесіндісінің ұзындығын таптық. Сонымен, балалар, бүгін біз үшбұрыштың медианасымен биіктігін есімізге түсіріп, және оған байланысты есептер шығарып үйрендік. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!
Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Абылай ханның ішкі және сыртқы саясаты. Бүгінгі сабақта Абылай ханның ішкі және сыртқы саясатын бағалайсыз. Абылай хан сыртқы саясатты көрегендікпен жүргізу арқылы қазақ хандығының бірлігін қамтамасыз етті. 1756 жылы Қытай Абылай Султанға хат жазды. Бұл хаты бойынша Жоңғариядан алған қытайлардың жері мен қазақ жері арасындағы шекараны белгілеу керек болды. Бірақ Абылай жоңғарлардан алған жерді қытайларға кетуін мойындамады. Осы мақсатта барудан бас тартты. Олар қазақ халқының өзінің байырғы жері, сондықтан тек қана қазақтарға тиесілі деп ойлады. Алайда Қытай империясы жоңғарлардан басып алған жерін бергісі келмеді. Абылай бұны менде қоймай, жоңғар билігіне таласып жүрген Әмірсанаға жақтасты. Бұдан кейін Қытаймен келіссөз жүргізуге тура келді. Себебі Қытай сияқты алып империямен тек келіссөз арқылы шешу дұрыс екендігін түсінді. Бірақ Абылайдың сарабдал саясатының арқасында қазақ жеріне жоңғарлардың кезінде алып қойған жерлері қайтарылды. Сөйтіп, шұрайлы жерлерге ұлы жүздің өкілдері келіп жайғасты. Абылай бір орталықтан басқарылатын тәуелсіз мемлекет құру жолында күресті. Сот билігін күшейтті. Билікте қазақ билері мен қазақ батырларының беделіне арқа сүйеді. Қазақтар арасындағы қақтығыстар мен барымтаны тоқтатты. Қазақтардың егіншілікпен, балық шаруашылығымен айналысуына қолдау көрсетті. Абылай хан Орта Азия елдерімен де дұрыс саясат орнатуды көздеді. 18-ші ғасырдың 70-ші жылдары Абылай Ходжент, Ташкент бектеріне шабуыл жасады. Олардан алым салық алды. Ары қарай Ташкент жеріне кіріп кеткен Шымкент, Созақ, Сайрам қалаларын қазақ шекарасына қосты. Абылай Султанның Орта Азия елдерімен де дұрыс саясат орнату арқылы халықаралық қатынастар қалпына келе бастады. Бұрынғы қандардың кезіндегі салт-дәстүрді сақтай отырып, ыдырап кеткен қазақ жерін бір қалыпқа келтіре бастады. Абылай қазақ салтын сақтай отырып, қазақ хандығының астанасы ретінде Түркістанды таңдады. Абылайдың кезінде Түркістан қазақ хандығының астанасы болды. Сазайын тартқызда төрелік ет деген саясат ұстанған Ресей қазақ хандығының нығайғанын қаламаса да, амал жоқтан 1778 жылы Абылайды Орта жүздің ханы етіп бекітті. Абылайды арнайы символды алуға шақырды. Орынбор немесе Троицк қаласына барып, арнайы символды алу үшін Абылай барудан бас тартты. Екінші Екатерина патшайым Абылайдың бұл тартуын қазақ еліне, өз туған жеріне жеткізіп берді. Абылайдың ағаштан салынған екі ордасы болған. Біреуі Жаман Жалғызтауда, екіншісі Көкшенің өз басында. Абылайдың екінші қысқы ордасы ханның қызыл ағашы деп аталатын жерде, Бурабайдың теріскейінде болғаны тарихи әңгімелерден белгілі.
Әсем көкшенің орталығы Көкшетау қаласында Абылайханға арнап ескерткіш орнатылған. Абылай туралы қандай шығармалар бар? Тарихи жырлардың тұтас бір бөлігі Абылайханға арналады. Олардың ішінде Шоқан жазып алған Абылай туралы жыр, Көкбайдың Сабалақ, Абылайхан әңгімесі деген жырлары, Олжабай Нұралыұлының Сабалақ Абылайхан деген жыры, мәшһүр Жүсіптің Абылайханның ең алғашқы ауызға ілініп көзге түскені, Абылай Аспас Арқаның сары белі сияқты ондаған жыр. Бұл жырлардағы Абылайханның асқақ бейнесі оның 18-ші ғасырдың ең көрнекті тұлғаларының бірі болғанын дәлелдейді. Көрегенді саясаткер мықты қан Абылай 1781 жылы дүние салды. Абылай хан дүниеден өткеннен кейін Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне жерленді. Абылай хан қайтыс болған естіген Қытай елшілері Қазақ еліне келіп көңіл айтты. Абылай ханның бейнесі Үмбетейдің, Бұхардың, Шәді төренің, Жәңгірұлының, Жамантайұлының, Айтбаевтың, Есенберлиннің, Кекілбаевтың, Жұмаділовтың шығармаларында кездеседі. Бұл шығармаларды оқи отырып, Абылайдың салихалы саясаткер болғанына тағы да көзіміз жетеді. Қазақстанда қазіргі кезде Абылайхан туралы ескерткіштер, көшелер, жоғарғы оқу орындарының аттары да көптеп кездеседі. Алматы, Көкшетау, Петропавл қалаларында Абылайханға арнап ескерткіштер қойылған. 1991 жылы Абылайханның 280 жылдығына орай мемориалдық тақта орнатылды. 2013 жылы Абылай ханның 300 жылдығын атап өтілді. Абылай ханды құрметтеген қазақ халқы әлі күнге дейін есімін балаларына береді. 2008 жылы Петропавл қаласында Абылай хан резиденциясы мұражай кешенінің ашылуы болды. Абылай ханды кезінде халық қазақ елінің бағы үшін берген деп айтады. Қазақ елінің нығайту жолында Абылай хан көп деген жұмыстар атқарды. Абылай ханның осы еңбегіне қарай 2-ші Екатерина 1778 жылы арнайы орта жүздің ханы етіп сайлап еді. Жоңғарлармен күреске қазақтарды жұмылдырушы қалық алдындағы үлкен бедел есі болып саналады. Осындай құрметті адам Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде жерленгенін білеміз. Енді тапсырмаға назар аударайық. Бірінші тапсырма. Абылай хан туралы бір хронология, бір оқиға жазып, өз пікіріңізді білдіріңіз. Екінші тапсырма. Қазақ мемлекетін сақтап қалудағы Абылай ханның ролін анықтаңыз. Жауабы. Жоңғарларға тойтарыс берді. Қазақ қандығына тиесілі жерлерді қайтарып алды. Ресей, Қытай сияқты елдермен дұрыс дипломатиялық қатынас орнатты. Ішкі саясатты дұрыс жүргізіп, алыстан болжай білді.
Сабағымызды қортындылайтын болсақ, біз бүгін Абылай ханның ішкі және сыртқы саясатын бағаладық. Абылай хан көрегенді саясаткер болды. Қазақ халқын бір орталыққа бағындыру үшін көп деген жұмыстар жасады. Сонау олы далада орналасқан қазақ халқын бір орталыққа бағындырып, бірлікті қазақ хандығын құрды. Ресейге бағынып отырып, Қытай империясымен келіссөз жүргізді. Қытаймен келіссөз жүргізу арқылы Ресейдің тарапынан болатын қауіпсіздікті ескерді. Қытаймен келіссөз жүргізу арқылы Қытай жағынан келетін қауіпсіздікті бәсеңдетті. Жоңғар хандығымен бірде араздасып, бірде қолдау арқылы қазақ халқының кеткен жерлерін жоғын қайтарып алды. Алатау қырғыздарынан да қазақтарды қорғады. Абылай ханның осындай істерін келешек ұрпақ үлгі тұтуы керек. Бұл туралы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев «Тарих – бұл өмір тағылымы». Абылай хан мен оның дәуіріндегі бейнелер, билер мен батырлар жас ұрпақтың санасында сақталуы тиіс деді. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, балалар? Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы литосфераның тектоникалық қозғалыстары. Бүгінгі сабақта сіз жер қыртысының тектоникалық қозғалыстарын талдайсыз. Балалар, бүгінгі сабақта танысатын негізгі ұғымдар. Геосинклиналь, антиклиналь және синклиналь. Балар, жер қыртысының көлденең бағытта қозғалуымен біз өткен сабақтарда танысқанбыз. Яғни, оны біз континентальды дрейф, Альфред Вегенердің теориясы. Яғни, жер қыртысының тақтадағы, жер қыртысында орналасқан тақталар көлденең бағытта қозғалады деп айтқанбыз. Сонымен қатар, балар, ғалымдардың зерттеуі бойынша жер қыртысының көтеріліп, төмен түсуде байқалатынын айтқан болатынбыз. Ендеше, жер қыртысының қозғалысы, жер қыртысы баяу көтеріліп, және баяу төмендейді екен. Бұндай кезде жер қыртысы еш қашан жалпы тыныш жатқан емес, жатпайды да. Оның бір аумағы көтерілсе, екінші жақ аумағы шөгеді. Екінші түрі тау жасалу қозғалысы. Тау жасалу қозғалыс кезінде жер қыртысы майысады, қатпарларға бүктеледі және жарықтармен бөлшектенеді. Мысалы үшін Скандинавия түбегінің жағалауы жыл сайын шамамен 1 сантиметрдей көтерілуде. Ал Балтық теңізінің оңтүстік жағалауы керісінше төмен қарай түсуде. Енді, балалар, ғалымдардың зерттеуі бойынша Атлант мұхитының, балалар, батыс жағында Солтүстік Американың, яғни іргелес жатқан Атлант мұхитының солтүстік жақ бөлігі Солтүстік Америка материгімен және Европалық бөліктің солтүстік жағы жыл сайын көтерілуде екенін анықтаса, ендеше сонымен қатар, балар, жер орта теңізі аймағы төмен қарай шөгіп бара жатқаны анықталған. Сонда жер қыртысы ешқашан тыныш жатпайды деген сөзімізге дәлел болып тұр. Тау жасалу қозғалысы кезінде жер бедері қатты өзгереді. Тау түсілу жер бетінде жиі болатын құбылыс жер сілкінуге әкеліп соғады. Енді, балалар, біз бүгінгі танысатын ұғымдарды талдап өтейік. Сонымен геосинклиналь.
балар, жер қыртысының ауқымды, яғни өте үлкен, өте қозғалмалы, ұзына бойы орналасқан бөлігі. Мысалы үшін, мынау суретте сіздерге геосинклинальдың пайда болу үдерісі көрсетіліп тұр. Бұл жерде үлкен, өте қозғалмалы аймақ болғандықтан тау жоталары қалыптасып. Яғни, өте көп жер сілкінетін таулы аймақтарды геосинклинальды аймақтар деп атаймыз. Ал антиклиналь дегеніміз некен? Тау жыныстары қабаттарының жоғары қарай доғаланып қатпарлануы. Қараңыздар, бұл жерде антиклиналь, міне балар, жоғары қарай доғалданып қатпарлануына біз мына жер суреттен сіздер көріп тұрсыздар. Ал синклиналь жер қабығы қабаттарының астау тәріздес қатпарлануы. Яғни синклиналь оған керісінше астау тәріздес қатпарлануы болып саналады. Енді балар, геосинклинальдың даму кезеңдері туралы айтып кетейік. Мына суретке қарасаңыздар, номер бірінші суретте, балар, судың астындағы магма қабаттарының жоғары қарай көтеріліп жатқан кезең бейнеленген. Екінші суретте сол жердегі су ығысып, оның орнына, балар, тау жоталар пайда бола бастады. Үшінші кезекте, балар, ол жерде жанар таулы алқап болу мүмкін, биік таулы өлке қалыптасу мүмкін. Яғни, бір сөзбен айтқанда, геосинклинальды аймақтар, олар биік таулы өлкелер жи-жи жер сілкінетін аймақтар. Жер бетінің маңындағы жазықтардан оқшау көтеріліп жатқан, қатты тілімденген биік бөліктерін тау деп атаймыз. Балар, дүниежүзіндегі ең биік тау Гималай. Естеріңізде болса, Гималай тауының қалай қалыптасқандығын өткен сабақта айтып кеткен болатынмын. Еуразия тақтасы мен Үнді Аустралия тақтасы екеуі де материктік тақта қатты соқтығысқан кезде пайда болған тау, Гималай тауы. Онда жер шарындағы ең биік, биіктігі 8000 метрден асатын 11 шың орналасқан. Және сонымен қатар Гималайда жер шарындағы ең биік нүкте Жамалунгма, Эверест 8848 метр осы Гималай тауында орналасқан. Балар, біз тауларды пайда болуына қарай екіге бөлеміз. Қатпарлы таулар және қатпарлы жақпарлы таулар. Қатпарлы тауларға Альпы, Кавказ таулары жатады. Қатпарлы жақпарлы тауларға Алтай мен Тянь-Шань таулары жатады. Су түбінде жиналған тау жыныстарының қабаттары орасан зор бүйір қысымының әсерінен қатпарланып, биікке қарай көтеріліп тауды құрайды. Оларды біз қатпарлы таулар деп атаймыз. Мысалы үшін, осы жерде біз Альпы тауы мен Кавказ тауы мысалға келтіріп тұрмыз. Альпы тауы ол Еуропа құрлығындағы тау, оның ең биік нүктесі 4807 метр. Монблан тауы. Кавказ тауы, балалар, Кавказ тауының ең биік нүктесі Эльбрус 5642 метр. Бұл екеуі де қатпарлы тауға мысал бола алады. Тау жыныстарының қатпарлануға ұшыраған қабаттары үлкен қысымның әсерінен алғашқы иілгіштік қасиетін жоғалтады. Олар екінші қайтара тау жасалу қысымына ұшыраса, жарықтармен бөлшектеніп ыдырап кетеді. Жарықты бойлап тау жыныстары қабаттарының бір бөлігі жоғары көтеріліп, бір бөлігі опырылып төмен түседі. Көтерілген жері жоталар, опырылған жерлер тауаралық ойыстарға сәйкес келеді. Тау жыныстары қабаттарының қатпарларынан жарықты бойлап жоғары төмен лықсуынан қатпарлы жақпарлы таулар пайда болады. Балар, сіздердің алдарыңыздағы суретте қатпарлы жақпарлы тауларға мысал келтірілген. Мысалы үшін Тянь-Шань тауы. Бұл азиялық бөлікте орналасқан биік таулы өлкеге жатады. Сонымен қатар Алтай тауы. Алтай тауы да Евразияның азиялық бөлігінде орналасқан тау. Бұл екеуі де қатпарлы жақпарлы тауларға жатады. Таулар жанартау әрекетінен де пайда болуы мүмкін. Мысалы, Евразиядағы Ключи шоқысы. Кейде магма жер бетіне шыға алмай, балар, жердің беткі қабатын томпайтып, кептеліп қалатын кездерде болады. Кейін
үстіңгі шөгінді жынысты қабаты шайылып, олар ғажап пішінді тауларға айналады. Мысалы үшін оларға Кавказдағы бес тау, я? Немесе Қырымның оңтүстігіндегі Аюдак, Аютау, пішіні аюға құсас болғандықтан осылай атаған. Яғни, ключи шоқысы, балар қараңыздар, Евразияның шығысында орналасқан тау. Беш тау, немесе бес тау. Және Аюдак пішініне қарайтын болсақ, жатқан аюдың пішініне келеді. Сондықтан бұл таудың атын Аюдак, яғни Аютау деп атаған. Балар, біз тауларды биіктігіне қарай үш топқа бөлеміз. Аласа таулар, орташа биіктіктегі таулар, және биік таулар. Енді аласа тауларға мысал келтірейік. Мысал үшін аласа тауларға біздің туған жеріміздегі Қазақстандағы Сарыарқа таулары, балар, Маңғыстау таулары және Мұғалжар таулары жатады. Мұғалжар таулары Орал тауының табиғи жалғасы болып есептеледі. Орташа тауларға мысал ретінде Карпат, Қырым тауларын айтамыз. Қараңыздар, бұл екі тауда, балар, Европа бөлікте орналасқан, Евразияның Европалық бөлігінде орналасқан. Ал енді биік таулар өте көп. Жалпы дүние жүзінде басқа тауларға қарағанда биік таулы өлкелер көп. Сонымен, қараңыздар, биік тауларға жатады. Гималай тауы, естеріңізге қайтадан түсірем, екі литосфералық тақтаның соқтығысынан пайда болған. Кордильер тауы, балар, Солтүстік Америкада. Атлас тауы, балар, бұл Африканың солтүстік батыс бөлігінде орналасқан биік таулы өлке. Сонымен қатар таулар пайда болуына байланысты да екі топқа бөлінеді. Ескі таулар, оларға мысал ретінде біз Орал тауын айтамыз, және жас таулар. Жас таулар, балар, жас таулар олар табиғат жағынан жаңадан пайда болғандықтан олар биік таулар. Мысал ретінде Памир тауы. Балар, міне, Орал тауы, көріп тұрсыздар, бұл аласа тау, сондықтан бұл ескі тау. Памир тауы, биік таулар, балар, бұл жалпы ғарыштан түсірілген сурет, мынау аппақ болып тұрған таудың басындағы мәңгі қар мен мұздық. Ал енді балар, осы бүгінгі сабаққа байланысты бірнеше тапсырманы орындап көрейік. Сонымен, мыңдаған жылдардан кейін су басып қалу қаупы бар аймақты атаңыз. Қалай ойлайсыздар? Бұл сұрақтың жауабы, балар, Еуропаның жерорта теңізі аймағы. Екінші тапсырма. Суреттегі қай бағыт антиклинальды және синклинальды көрсетіп тұрған анықтаңыз. Яғни, мына жерде екі нұсқарға назар аударыңыздар. Қайсысы антиклиналь, қайсысы синклиналь. Осы жаңағы бүгінгі өткен сабағымыз бойынша антиклиналь мен синклинальды анықтауларыңызды сұраймын. Бұл сұрақтың жауабы антиклиналь, балар, доғалдана біткен бөлігі, синклиналь, балар, астау тәрізді бөлік. Балар, біз бүгін сіздермен жер қыртысының тектоникалық қозғалыстарын талдадық. Біздің бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Аман сау болыңыздар!